Ал әлемде коронавируспен сырқаттанғандар саны 8 миллионнан асты. Қытай астанасы Бейжіңде жағдай қайта ушығып барады. Өткен тәулікте жұқпалы инфекция 27 адамнан анықталды. Бұдан бөлек 106 адам ауруханада жатыр. Жергілікті биліктің хабарлауынша вирус азық-түлік базарынан тараған. Өткен тәуліктерде сол сауда-саттық орнынан 27 адам ауруға шалдыққан. Осыдан кейін қалада қоғамдық көліктердің қозғалысы шектеліп, бірқатар аудандарда әскери режим енгізілді. 6月16日 Бүгіннің өзінде 276 азық-түлік базары дезинфекцияланып, 11 жабылды. Барлық аудандарда сақтық шаралары күшейтіліп жатыр. Бейжіңде эпидемиямен күресу күрделі жағдайда өтуде. Ал Жаңа Зеландияда да бүгін 2 адамнан коронавирус анықталды. Елде 24 күннен бері инфекция жұқтыру оқиғасы тіркелмеген еді. Науқастардың екеуі де Ұлыбританиядан барған.